Банан дейді ме? Жемшедекке де шолу жасайтын болдық қазір. Жас балалардың ақылымен ойнаған блогер смақтар алдын ала ұйымдастырылған қойылым жарыстарын көрсетіп, бұл көлікпен біраз хайп болады. Я тебе CLS куплю новый. Эй, оларды қойш, өзіміздің жігіттерді ойбай, 80 миллион қалдым деп айқайлап жатты. BMW аудио жанкүйерлері, көгілдір экранның алдына жайғасыңыздар. Бүгінгі шолу, қауіпті, тестостероны тасып тұрған сұсты жыртқыш Mercedes-Benz CLS 63 S жайында. Сіздермен мен Нұрек Жеңіс, қас колесо кезе тарнасы бастаймыз. CLS. Бұл көліктің тарихы S-класпен ешқандай тереңде жатқан жоқ. Алғаш C219 деп аталатын буыны Франкфурттағы автосалонда таныстырылған. Немістер бойында S-кластың комфорты мен ешқаның қатаңдығы сақталған көлік шығаруды көздегенде CLS пайда болды. Алғашқы алды ұсқынсыздау CLS ақш мемлекетінде жақсы сұраныс көрсетіп, екінші буынның шығуына тікелей себепкер болды. 2011-де C218-ші шанақтағы екінші буын шыққанда сұлулығына бәрі тамсанды. Біздегісі екінші буынның рестайл нұсқасы. Меніңше CLS линейкасындағы ең жолы болған буын. V8-ден айырылған үшінші тұқымы дәл осы шанақ секілді танымалдылыққа ие бола алмады. CLS басқа мемлекеттерде біздегідей анау айтқандай атақты модель емес. Жүнді бауырларымыз ғой, ескі Mercedes-ті қол жетпес арманға айналдырып тастаған. Тұтынушылар, клиенттер үшінші буын шыққанда CLS-тен мүлден бас тартты. Бұның пайдасыз екенін түсінген Mercedes-тіктер биыл өндірістен көлікті мүлдем алып тастады. Бұл ойының соңы. Сұл басын қараш, жан-жағына қақар шашып тәкаппарланып тұрғандай. Мына мерсіге тіл бітсе, не, қайда барамыз? Отыр ананың сазайын беріп тастайық деп айтатындай. Алдыңғы оптикасынан басталған сызық көліктің бүйіріне дейін жалғасып, артқы есіктен қайырылады. Енді өзіме сұрақ қойдым. Дизайны тартымды ма? Алды? Ал арты ше? Бас кетіреді. Қасы қиылған арудың көзінде артқы шырақтарын алыстан танисың. Оқталған тапаншадай 4 AMG мұржасы мен қырлы диффузорлары агрессияны толықтыра түскен. CLS силуэтін 90-60-90 фигуралы сылқым дерсі. Автомобильдің шыққанына 10 жылдан асса да әлі күнге дейін актуалды. Рөлінде отсаң көзіңді жұлдыздай сезінесің. Бүкіл саған мойны үзілердей бұрылып қарайды. Өйткені сенде банан. Қандай жағымсыз естіледі. 30 миллион қалған көлігіңді банан десе, менімше CLS деп айтқан әлде қайда салмақты естіледі. Қандай көлік алдың десе, CLS деп мақтанышпен керіліп тұрып айталасың. Банан деген қайдан шықты? Әу бастан CLS шанағы 4 есікті купе ретінде саналған. Купе болған себебі көліктің шатыры тым пәс. Майысқан формасы бананға ұқсағасын осы атау таралып кетті. Mercedes, мұналарың не? Немен қоректенесіңдер, әкелшіметті. Менгеріктің формасы өте ыңғайлы. Қожайынына құлақ асып, әрбір қимылыма сағадай сай дайын тұр. Біздің елде бұндай көліктердің саны саусақпен санаулы екенін жақсы білеміз. Колесо қосымшасын ашып қарасам, қуатты 63-тіктер 20 миллион, 30 миллионның арасында сұрап тұр. Демек, 80 миллионға бірнешеуін алуға болады мынаның. Көлік алып немесе сатам десеңіз, колесо қосымшасын жүктеп пайдаланыңыз, бұл ең ыңғайлы мобильді қосымша. Мынаны көрдің бе? 7 сатылы қорабының адым алмастыруы не деген жылдам? Әр сатысы оқталып дайындырғы тарс-тарс-тарс деп. Осылайша Mercedes сені газ акселераторын түбіне дейін басуға итермелейді. Бұл сезім қаладағы бүкіл BMW-ның сазайын тартқызғанша жалғасады. Мына мен тыныш жүру мүмкін емес. Бұл қауіпті көлік. Мына мен расымен де тыныш жүру мүмкін емес, баға. Қазір сіздерге тыңдатайын.
кісіліп тұр ба? Масқара. 24 сағат бойы құлағыңда осы әуен ойнап тұрады. Интерьері барынша тығыз, жинақы орындалған. Өзіңді құдды бір спорткардың рөлінде отырғандай сезінесің. Маған салса, дәл осындай ашық қызыл түсті салон компоновкасын таңдар едім. Көліктің ішін визуалды кеңет көрсетеді. Жүргізуші орындығы 14 бағытқа реттеледі, тіпті массаж жүйесі де бар. Қуатты 63 нұсқасында қорап селекторы әдеттегідей рөл артында емес, орталық консольде орындалған. Менімше бұл ыңғайлы шешім, алдыға артқа ауысуы формасы маған қатты ұнады. Енді оның жан-жағындағы батырмалар жайлы кішігірім айтып берейін. Мынау шайбаның көмегімен көліктің жүріс мінезін комфорт, спорт, спорт плюс және де механикаға ауыстыруға болады. Антизанос батырмасы жанына жайғасқан және де көліктің аспасын баптайтын батырмада осында. Және де ең басты түйме AMG батырмасы. Оу, Мерседес тағы жігіттер, сендеріне смартфон дегенді қолданбайсыңдар ма? Көліктің ішінде телефон қоятын бірде-бір орын жоқ. Стақан салышқа салайын десем, сыймайды. Ал мынаның аузы тіпті ашылмайды ғой, қап әкең. Орталық консольден назарыңызды кішкене көтерсеңіз, екі аймақтық климат бақылау блогының шайбасын байқайсыз. Жалпы бұның бәрі не үшін айтып жатырмын? Сылые салған адамға мынау майда шүйде батырмалар қызық емес. Оған көлігінің жүріп тұрғаны маңызды. Және де мынау кішігірім мониторды көріп тұрсыз ғой. MBUX деп аталады. 7 дюйм кіп кішкентай. Сенсор емес, мынаның блютузына қосылу қиямет қайым. Мына рөлдің артында қосу алу жапырақтарының бетіне жапсырылған құлақтар әйелдердің арзан жасалған педикюріне ұқсайды. Шошайып бір түрлі көріне деген. Артқы қатарда тек екі адам отыра алады. Өкіншісі осы, жолдас балдарыңды шұбыртып отырғызып алып шайханаға бірге бара алмайсың. Мен сияқты алыптар жайғасса басы мынау шатырға тиіп қалуы мүмкін. Менің бір түсінбегенім мынада. Артына тек екі адамға орын ұйымдастырылған. Неге ыстаған салғыш 8, мына жерде екеу, мына жерде екеу, мына жерде екеу, есік қалтасында да екеу. Жүк салғыш қақпаға электрожетекпен. Сыйымдылығы жай ғана бар. Мұнда баланың арбасын сала алмайсың. Қожайыны Алматының кептелістерінде бейсбол ойнаған жақсы көреді ау сірә. Бұл таңғалатын нәрсе емес, басқа айтатын ештеңе жоқ. AMG қалада өзін қалай ұстау керектігін біледі. Жеңіл атлетикалық спортсмен секілді ғой. Алдыңғы активті амортизатор мен артқы пневманың арқасында бұрылыстарға мінсіз кіреді. Плюс мұнда толық жетек. Ожау секілді орындығының бүйірі бұрылыстарда үріліп, аса жоғары комфортты сезінуге мүмкіндік береді. Бірақ бұл таңғалатын дүние емес. BMW-дағы жігіттер бұл функцияны сонау 2005 жылы M5-лерге орнатпастаған. Бізге бұл көліктің дизельдік нұсқасының қызық еместігін білем. Сондықтан да бензин моторлар жайлы қысқаша айтып берейін. 63-ке ақшасы жетпегендер 3.0 турбо немесе 4.7 литрлі нұсқасын алады. Бірінші 3.0 турбодан бастайық. Жалпы бұл моторды линейкадағы қалған екеуіне қарағанда сәтті деуге болады. Тек 170-180 мың шақырымда ГРМ шынжыры босауы мүмкін. Мотор блогы шойыннан жасалғандықтан цилиндрге сызат түсу немесе май жеу дегеннен аулақ. Ал 4.7 литрлі M278 3.0 турбоның қарама қайшылығы. Бұл мотордың цилиндр аумағына сызат түсу ықтималдығы тым жоғары. Сондықтан да алар кезде міндетті түрде эндоскоппен көріп, барлығын тексеріп сатып алған жөн болады. Ақыры орынсаң айтайын, контракты мотор құны 4,5 миллион теңгеден басталады. Біздегі ең қуатты нұсқасы 5.5 литрлі 2 турбо үдеткішті M157. Бойында 585 айғыр жайылып жүр. Кезінде бұл агрегатты S-класс, E-класс, тіпті G-класстарға орнатқан. Технологиялық тұрғыда жаңағы айтқан 4.7 литрге қатты ұқсас. Қалай болса солай десең, бұның да жағу камерасына сызат түсуі мүмкін. Сондықтан бұл мотордың градусы нормаға жетпейінше аяғыңды газ акселераторына жолатпа. Бұл мотордың зауыттан тұншықтырылғаны болмаса потенциалы үлкен. Тек компьютерлік программа енгізумен ақ жылқы күшін 650-700-ге дейін көбейтуге болады.
бірақ бір затты ескерген жөн. Мотор ресурсы 2-3 есеге дейін азаяды. Елестеч, сен жас жігітсің. Және сен өзіңе Мерседес банан сатып аласың. Қара түстегісің. Біреу сенен қызығып сұрайды. Сенде қандай көлік деп. Сен мақтанышпен, менде Мерседес банан деп айтасың. Қап әкенің Мерседес ай. Ескі деген сөзіме тағы бір дәлел. Сүрлім кезінде капоттың астында бірдеме қытың ете қалды, қымбат ремонттың дыбысы шықты. Не екен деп ашып қарасам, генератордың ремен үзіліп кеткен ғой. Ой, бір керім контент болып, мына өмірім скучно отырып, настроением көтеріліп кәдімгідей. Мал! Мына ес алаңның динамикасын тексермеуім ұят болар. Қазір маған барынша сақ болуға жет. Себебі 63 кез келген артық қимылың үшін күліңді көкке ұшырып жіберуі мүмкін. Ал автомобиль қауіпсіздігі үшін мен қорықпаймын. Себебі көлік Евразия сақтандыру компаниясымен сақтандырылған. 0-100-ді тексеруім үшін мына комбинацияларды орындауға жет. Бірінші қауіпсіздік белдігін тағамыз. Стабилизацияны спорттық жүйеге ауыстырамыз. Мынау шайба арқылы рейс жүйесін таңдаймыз. Және де мына жерден оң жақ құлақшадан «Ие» деп белгі береміз. Ендеше CLS Airlines ұшуға дайын жігіттер, дайындалыңдар. Екі педальді бірдей ұстап тұрамыз. Кетті! Давай, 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 давай! Бар! 4-те 6 секунд. 4-те 59 нақтырақ айтсақ. Саудта 3-те 6, 3-те 8 көрсетілген. Көрсеткішке көңілім толған жоқ. Бірақ ауа райында ескеру қажет. Далада плюс 30 градусты көрсетіп тұр. Ендеше Мерседеске кешіріммен қарауға болады. Мынамен ақшасы бар жігіттер жүреді. Ал мынамен ақшасымен қоса ақылы бар, қатты 63 минутты қалайтын чувактар жүреді. Айырмашылық неде? Әрине капоттың астында 3.0 турбо AMG мұржа мен обвестің арқасында қуатты имиджге енді. Клиренс биіктігі тым пәс болғандықтан Алматыда Абай көшесінен төмен түсуге қорқады екенсің мына мен. Ол аздай қожайыны қымбат карбон етектер орнатып тастаған ғой. Жолдан шұңқыр байқай қалсаң, 5-ші нүктеңді бітіп, деп тырыстырып қалсаң, іштеңе қылмайды дейді. Тұраққа қоярда проблема керек болмаса, жол жиегінен 1-2 шақырым алыс қоюға тырыс. CLS-ті арман көлік деп айта алмадым. Тек бақыт өткен бір күнім үшін рахмет. Арнаға жазылып міндетті түрде лайк бас. Келесіде қандай неміс көлігін көргім келеді. CLS-ке жай ғана рахмет айтамыз. Ал мен дұрыс көлікті таңдаймын.